15 мамыр тәуелсіздік тұғырындағы тұңғыш әкім, мемлекет және қоғам қайраткері Сейілбек Шаухамановтың туған күні. Көзі тірі болғанда биыл 85 жасқа толар еді. Бүгін қабырғалы қайраткерге арналған тағылымы мол тұлға атты еске алу кеші ұйымдастырылды. Сейілбек Шаухаманов ел тәуелсіздігін енді алып, күн сайын құлдырап бара жатқан экономиканы да, жүдеп бара жатқан халықтың тұрмысын түзеуде қиын түскен кезеңде облысқа әкім болды. Өсиет сөзде болған кадрлар бәрін шешеді тәмсіліне парапар, жақсы кадр ел абырой, оған халық сенсе сол аумақта береке болады деген нақылды Шаухаманов нық ұстанатын еді. Оның кадр таңдаудағы аса ұқыптылығы көп деген түйінді мәселелерді шешуге септігін тигізді. Алмағайып ауыр кезеңдерде Шаухамановтың кадрлары сол сыннан мүдірмей өтті. Жалқасын Шәріпов, Қалқазбек Әжібеков, Самұрат Имандосов, Шақай Бодықбаев, Ибрагим Абибулаев, Алмагүл Божанова, Қорғанбек Қайрулаев тағысы тағы бар. Шаухаманов олардың көпшілігінің жолын ашты десе болады. Ал олар сол сенім үдесіне шыға білді. Бүгінде бәрі бүтін елдің елеулісі қоғам қайраткері. Әдебиет жағынан, мәдениет жағынан өте терең ойлы кісі болды. Мен енді ол кісіні білетін 1981 жылы, мен ол кезде 33 жасында сол бір ауыр сапқозға басшылық қызметке барғанда ол кісі сол Сырдария аудандық атқару комитетінің төрағасы менің тәжірибем бар еді деп 2-3 ай менің жанымда болып сол шаруашты сүйреп алып шығуға ол кісінің үлкен септігі, үлкен көмегі тиді. Ол кісінің ең басты қағидасы адамға жағдай жасау. Жұмысың жүрсе шырағым адамның жағдайын жаса деп 2000-ға жуық жаңағы оқушысы бар, басқасы бар, соның барлығының жағдайын жасау ол кісі мен үйретті, маған алғаш ұстаз болды. Сейілбек Шаухаманұлының екінші ол кісінің тереңдігі, бұл қаламгерлігі, өте шебер адам, өте терең адам. Ол кісі 5-6 кітап жазып та кетті. Ғибрат ғұмыр иесіне арналған кеште үзеңгілестері естелік дестесін ақтарды. Қайталанбас тұлғаның бойында қасиет аз емес еді. Сейілбек Шаухаманов үзілгенді жалғауға, сүрінгенді қолдауға, көзінде оты барды көтермелеуге даяр тұратын, қара сөздің қадірін білетін, шешендік өнерде бір төбе бітімгер дипломат азамат болатын десті кешке жиналғандар. Бүгінде облыс орталығындағы білім инновация лицейі Сейілбек Шаухамановтың артында. Алдағы күндері қаланың сол жағалауындағы бір көшеде қоғам қайраткерінің есімімен аталуы әбден мүмкін. Облыс басшылары ономастикалық комиссия барлығының шешімімен осы сол жағалауда үлкен бір көшенің атын беруге дайындалып жатыр. Құжаттары қазір бізде қолдау тауып Астанада 4 айдың көлемінде құда қаласа болды шығып қалатын шығар деп ойлаймыз. Енді бұл халықтың елдің берген бағасы, рахметі деп ойлаймыз. Еске алар елі барда ел ағасы әркез елеулі. Арнайы ұйымдастырылған көрмеге Шаухамановтың жеке құжаттары, фотосуреттері, кітаптары қойылды. Көпшіліктің көз алдында Сейілбек аға Шаухаманов төрде отырған болмысымен, үлкен үстің басында беретін ақ батасымен қалып қойғандай көрінеді. Иә, таулар алыстаған сайын биіктей береді. Айнұр Тұңғышбаева, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.